Вот үшінші частьта мынаны үстін жазамыз енді. Вот өйтіп сызып аласыздар и андай пудраның цветін тестер ғой, короче. Андай көзімнің цветі көрінбей қалыпты, сондықтан көздің цветін қайтып жазатын боламыз. Сөйтіп боламыз. Почему бәлде айнаға қарасам, көздің стрелкасын сызбаппын ғой. Әдем болдым ба? Негізі мен андай ұнша бояна алмайды едім. Мен өзім пысықтығымызда пысай боянып, ернімнің цветін бояну керек. Қазір помадада бар. Вот мынаның помадасы. Ой, мына жақтым. Мына ернімді қоп-қоңыр болып бояп алдым. Енді бізге тинт. Тинт емес, бірінші бізге мынандай помада керек. Мына блескті жағыламыз бірінші. Қаламен бояған соң и қаламен бояп алған соң блескпен бояймыз. Одан кейін бір тинттің жартысын ғана қосасыздар, өйткені қатты қоңыр болып кетуі мүмкін. Қазір білмеймін, нанның асты көгеріп тұр ғой. Сондықтан мынадай көздің астына жағатынның тоналкасын аламыз да жағып тастаймыз. Вот, мен зарядым аз қалып тастарып бітіріп таяқ дейсіз. Көздің асы көгере берді, осылай біздің әулетімізбен сондаймыз. Білмеймін, теке көгеретінші. Не ғып көгереді осы? Біз ернім деріске болып тұр ғой. Просто мен экран малда. Біздің көрсетесінен. Ой, теңелейді. Тоналканың құрбысқа кетті ғой. Ой. Тоналканы істемеймін мен. Бетіме жағымнан істеймін. Давай қолыма істейміз, давай. Ойныма септаймады ба? Давайте, достар, короче, мына бетіме жағып тастай салам. Короче, сау болыңыздар, до конца көрген үшін рахмет.